Hello, my dear students. My name is Molly. I'm an English teacher and I live in Almaty. I'm 29 years old and I have been teaching English language for over 7 years. So, менің студентім, мені таңдап келгенің үшін біріншіден үлкен алғыс рахметімді білдіремін. Жалпы бұл кісі кім? Қайда оқыған? Білімі қандай? Деген сұрақтар туындауы мүмкін. Бұрын мен 7 жыл бойына офлайн түрде курстарда және Некрасов мектебінде жұмыс жасадым ағылшын мұғалімі ретінде. Ал қазір карантинге байланысты еліміздегі онлайн оқу бағдарламасы шыққаннан кейін мен де түгелдей 100% онлайнға көшем деп шештім. Себебі өзім Алматыда тұрамын. Алматыда қаланың оқушыларын оқыта бергеннен, Ақтауда жұмыс жасадым, Ақтауда қаланың оқушыларын оқыта бергеннен бір жаңағы ауылдың оқушыларын да оқытам деп шештім. Себебі жалпы миссиям Қазақстан Республикасын бүкіл елге таныту болып табылады. Сіз маған көмектесесіз деп ол үшін ойлаймын. Сі кім деген сұрақ туындау мүмкін, жалпы Молли ханым кім? Менің жасым 29-да, Алматы қаласында тұрып жатырмын қазіргі таңда. Өзім Қазақ ұлттық университетін Алматы қаласында қызыл дипломмен аяқтадым. 4 жыл көлемінде Алматыда өмір сүріп жатырған кезде белгілі бір шетелдерден ұсыныс болды да, шетелде білімімді шыңдадым. Қандай ұсыныс? Екінші курс оқып жүрген кезде Англиядағы Бормунт деген қалада мектепте ағылшын тілін оқыдым. Содан кейін ол жақтан интермедиат деңгейін бітіріп келдім. Ол кезде менің жасым 19-да болған. Келіп, үшінші курс кезде, Казгода оқып жүрген кезде, Испаниядан студенті грант жеңіп алып, Испанияда Кадис қаласында, Кадис университетінде оқыдым. Әрине, барлығы ағылшын тілінде болды сабақтарымыз. Оңай болды деп айтпаймын, қиын болды сондықтан. Бірақ барлығы жақсы. Енді менің қазіргі бұл таңдағы миссиям, қазақ жастарына ағылшын тілін дамытып, үйретіп, солар біз барлығымыз жастар болып, Қазақстанның бір беделін көрсетсек, беделін бір үлкейтсек деген менде арман бар. Сондықтан да егер сіз ауылдан болсаңыз, өте керемет, белгілі бір ағылшын тіліне дамуға қадамыңызды басып жатыр екенсіз, сізді шын жүректен құттықтаймын. Өзімнің үйренген барлық Англиядан болсын, Испаниядан болсын біліммен сізбен бөлісуге дайынмын. Жалпы сабақ қалай өтеді? Сабақ осындай жалпы грамматикалардың барлығы дайын видео форматта 5 минуттық. Сізге жіберем, сіз қарайсыз, содан кейін 1 сағат көлемінде отырып сізбен практика жұмыс жасаймын. Ағылшын тілінде 90% өтеді сабағым. Неге? Себебі бізде көптеген қазақ мұғалімдерінің қателігі грамматикаға үйретеді де болды, адам сөйлей алмайды. Ол үлкен қателік, дұрыс емес методика. Ең біріншінде сіз тіл білсеңіз, сол тілде сөйлей алу керек еркін. Сондықтан да менде есту дағдысы, сөйлеу дағдысы барлығын қалыптастырамын. Яғни listening, reading, speaking барлығы дағдыдан қарастырылған. Міндетті түрде сөйлетемін, шығарма жазып беретемін, тексттер оқимыз, аударамыз, жауап береміз, тест орындаймыз, грамматиканы міндетті түрде үйретемін видео форматта. Сондықтан негізгілерін сіз ұсынамын да, ал керек емес деп ойлайтындардың барлығын алып тастаймын. Менің методикам ол Оксфордтық методика. Яғни өзім не үйрендім шетелден, соны әкеліп сізге үйретемін. Іш пысу, сондай қызық емес деп айтқан маған әлі оқушы болмаған. Сондықтан да сізге байланысты әрине, уақытылы түрде маған байланысқа шығып, үй жұмыстарыңыз орындалып, барлық айтқыстар істеліп тұрса, онда 100% сізден көрсеткіш көрсетуге болады. Неге? Себебі ондай оқушылар менде көп, көптеген мықты университеттерден оқып жатыр. Плюс мен Назарбаев мектебіне дайындадым, түрік-қазақ лицейлеріне дайындаймын оқушыларды. Және осы 3 ай оқып бірінші орын олимпиададан алған студентім бар, осы онлайн бағдарлама бойынша. Сондықтан онлайн білім емес деген кішкене адамда түсінік қалу керек. Себебі 21-ші ғасыр, технологиялар дамыған ғасыр, біз сірәбір түбі онлайн оқуға келетін боламыз. Сондықтан қазір бастап жатырғаныңа қуан. Және сені де құттықтаймын. Ал енді сабағымызды бастаймыз. So, thank you for your attention. Me, Molly, as usual, and good luck!